Коронавирус қонақ үйлердің де тынысын тарылтты. Мейманхана иелері шығынға белшеден батқан мойындады. Бірақ елорда сыртындағы кей қонақ үйлер белсенді жұмыс істеп жатқанға ұқсайды. Оған жасырын камерамен барған тілшіміз куә болды. Карантин. Бірақ бұл қонақ үйде меймандарды қабылдап жатқан сыңайлы. Бізде көптен күткен қонақтың бірі болдық. Сондықтан ба бірден жеңілдік жасалатыны айтылды. Я, күндіз ақырын ашылып, түнде тарш жабылатын ерекшелігі бар бұл қонақ үйесі шығынын осылай өтеп, жағдайын түземек. Өйткені бұл саланың расында ақсағанын мамандар да айтып отыр. Тіпті бизнес қауымдастық өкілдері мемлекеттен көмек сұраған. Қолдаудан кендеміздей алмаймын. Қазір Алматы әкімдігі кей қонақ үйлерді қолдап отыр. Ол жерлерге өзге өңірлерден келген мемлекеттік қызметкерлер, медицина мамандары, полиция орналастырылғанын білесіздер. Осылайша кейбір қонақ үйлер әкімдіктен кіріс көріп отырған жайы бар. Әрине, кіріс жоқ деп отыра беруге болмас. Әрекет түбі берекет демеген, әйтеуір карантинге қарамастан халыққа пана болып отырған хостелдер де бар. Бір мезетте 8 адамды қабылдайтын олар сақтыққа кепілдік бере алмайды. Бізде ешқандай тексеріс жүргізілмеді, кепілдік бере алмаймыз. Бұл саладағы кәсіпкерлер карантиннің тезірек аяқталғанын қалайды. Өйткені бұрын кісі аяғы аралмайтын қонақ үйлер табысынан қағылған. Ал әлгіндей заңсыз қызмет көрсетушілер күнкөрістің қамы деп ақталады. Олардың ендігі үміті алдағы жаз. Осы мезгілде туристер көбейсе шығынның орны толады деп сенеді. Мерей Мұратханқызы, Ермек Кеншінбек, хабар 24.